Ал Олықбек Тумашинов пен Ерлан Саиров Шығыс Қазақстан облысындағы Шемонайха ауданының тұрғындармен кездесті. Жүздесуде аудан азаматтары өздерін толғандырған Шемонайха Өскемен тас жолын, Өбі өзен арқылы өтетін автомобиль көпірін жөндеу, интернет желісінің сапасы сынды мәселелерді көтерді. Мәжілісмендердің айтуынша, мұндай кездесулер маңызды, себебі халық қалаулары сайлауалды бағдарламасының орындалу барысын қадағалап қана қоймай, тұрғындардың уәжіне құлақ түріп, жергілікті биліктің сол проблемаларды шешуіне ықпал етеді. Ең негізгі проблема Шемонайха мен Өскеменнің арасындағы жол. Бұл жолды салу үшін осы биыл үлкен тендер болады. Сол тендер бойынша Өскеменнен Шемонайхаға дейін заманауи асфальт жол салынатын болады. Сонымен бірге ауданда Шемонайханың өзінде үлкен көпір салынады. Бұның барлығы осы біздің елімізде әлеуметтік проблемалардың шешіліп жатқандығын көрсетеді. Сондай ақ халық қалаулылары Шемонайха қаласындағы мектеп құрылысының барысымен танысты. 300 орындық оқу орны жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынып жатыр. Одан бөлек депутаттар Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясының шекарасындағы шекара бақылау өткізу пунктінің жұмысымен де танысты. Олар қолданыстағы жабдықтарды жаңарту, әскери қызметшілердің жағдайын жақсарту және өткізу пункттерін жаңғырту мәселелерін бақылауға алды.